Құрметті көрермен, бүгін ержүрек бабаларымыздың жалғасы болған бейбіт күннің батырлар жайлы айтамыз. Бейбіт күнде ерлік жасап, көптің алғысына бөленіп жүрген жан баршылық. Олардың бірі қоғамның тыныштығын күзетсе, екіншісі адам өмірін өлімнен арашалап келеді. Қайғайысса да ерлікке пара-пар еңбек етіп жүр. Бүгін біз өмір мен өлім арасында күресіп, өзгелерді тілсіз жаудың құшағынан құтқаратын өрт сөндірушілер туралы айтамыз. Өрт сөндіруші қауіп пен қатерге толы мамандық. Ширек ғасырлық тарихқа ие аталмыш сала мамандары тәуелсіз еліміздің басты байлығы адам өмірін сақтап келеді. Бұл салада қызмет ету үшін батыл жүрек пен жауапкершілік керек. Себебі тілсіз жау салғырттықты кешірмейді. Оқыс жағдай кезінде жылдам шешім қабылдап, табандылық таныту да маңызды. Осындай жауапкершілігі мол жұмысты атқарып жүрген өрт сөндірушінің бірі Қайрат Нұржаубай. Ол 2015 жылы Алматы қаласы Әуезов ауданындағы нөмірі 6-шы мамандандырылған өрт сөндіру бөліміне қатардағы өрт сөндіруші болып жұмысқа қабылданған. Ал бүгінде жеке құрамға жауапты бөлімше командирі. Соғыста тактикалық айла тәсіл қаншалықты маңызды болса, тілсіз жаумен күресте де стратегиялық амалдар ауадай қажет. Отқа оранған нысанға барған кезде алдымен оқиға орнын барлап, жауынгерлерге нақты нұсқау беретін осы бөлімше командирі. Командирдің бағыт-бағдары арқылы ұжымдағы басқа мамандар жалынға тойтарыс беруге кіріседі. Сіз осы салаға қалай келдіңіз? Біздің тұрып жатқан Алматы облысы Есік қаласында көршімнің үйі өртенген болатын. Сол кезде өте әсерлі болды. Әйел адам өзінің бала-шағасын қатты іздеп, жылап, сөйтсе ол көршісінің үйінде құтқарып, көрші өзінің үйіне кірісіп қалған болатын. Өрт сөндірушілерді сол кезде бірінші рет көрдім өз көзіммен. Олардың жұмысын көрдім, өрттің қандай зардабын көрдім, қаншалықты қалай болатынын. Сол кезде бір арманым болып есте қалған болатын. Кейін өсе келе негізі сөздің ашығы неше түрлі мамандықты ойлайсың, ананы ойлайсың, мынаны ойлайсың, бірақ түбі жүректе, жүректе түбі сол өрт сөндірушіні таңдаған болатын. Қайрат 9 жылдан бері азаматтық қорғау органында қызмет етіп келеді. Осы аралықтағы ерен еңбегі әрі батылдығы мен кәсіби шеберлігі үшін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан ерлігі үшін мемлекеттік наградасымен марапатталған еді. Күнделікті өзіміздің жауынгерлік кезекшілікке түсіп, күндізгі уақытта Алма-Ситиде өрт шығып, 10-ші этажға дейін қара түтін басады. Сол кезде келген кезде адамдар ішінде қалды, бірақ неден шыға алмай жатты, подъезден шыға алмай жатты. Сол кезінде мен ішке кіріп, бірінші кіргенімде үлкен қарт кісі болды, екі. Сол кісілерді алып шықтым. Әрбір өрт сөндіруші бөлімше командирінде мынандай челнок деген нәрсе болады. Запасына қалпак. Мен өзім аппаратқа қосылғаннан кейін тағы да бір адамды қоса аламын да қасыма. Бірақ ол ауаны көбірек жұтады. Өзі екі адам үшін демалады да. Сол кезде жаңағы апамызға кигіздім. Сосын атама орамал сулап, мұныңызды жабыңыз деп, енді көрінбейді ғой оларға. А менде маска бар. Ол жерде конструкция оңай болғаннан кейін енді бәрі қайталанады ғой. Бірінші этаж, екінші этаж, үшінші бәрі бірдей болғандықтан мен кіріп, жаңағы жаттап аласың да ол жерде. Кемпірме шалды алып шықтым, содан кейін балаларды алып шықтым, одан кейін семьяны алып шықтым, сөйтіп-сөйтіп ең соңына келген кезінде бір қыз 11 жастағы мамасы жүгіріп келді, мен қызым қалып қалды деп көз жасымен. Сосын нөмерін сұрадым, қай квартира, қай этаж дедім, осында-осында деді. Все хорошо дедім да, кіріп кеттім мен үйге, кілтін алып. 10-ші этажда ма, примерно 7-ші этажға дейін көтеріліп, сол есікті ашып, ішіне кірсем, қызы өз жағы жүгіріп жүр екен. Қай қашқарын білмей жүр, терезені ашып саған. Сон әр бері ол қыз мені көріп ашып шошып кетті. Неше жаста болған? Бұл қыз 10 ба, 9 жаста. Енді ол жерде шоктық состояние болды, қорықты ол қыз, оны да түсінбей болады. Сол өзіне көндірдім да, басына жаңағы челнок деген нәрсені кигізіп, ауаны беріп көтеріп далаға алып шыққан болатын. Сол кезінде адамдардың бәрі жаңағы шет жақтан видеоға түсірді, көрген адамдар болды. Ең жаңағы әсерлісі әбден біткеннен кейін адамдардың бәрі қошеметтеп, шапалақтап, сіздерге рахмет деп кәдімгідей адамдар көп жиналды ол кезінде, бір 50-60 адамға жиналды. Сөзін шапалақтап рахметтерін айтып, сөзіне бұрылып кеткенін бұрылып, сөзіне біз қайтып кеткен болатынбыз. Өрт сөндірушілер үшін адам өмірін құтқару үйреншікті жұмыс. Содан да болар, құтқарған адамдардың жалпы санын
немесе оларға қатысты ақпаратты есте сақтамайды. Бірақ тілсіз жаудан аман қалған адамдар өзін құтқарған өрт сөндірушілерді ешқашан ұмытпайды. Мәселен, 11 жасар Айсылу бүгін өмірін сақтап қалған өрт сөндірушілерге алғыс білдіру мақсатында бөлімшеге арнайы келіп, басқармадағы мамандардың жұмысымен танысты. Анасы Әсем де сол бір қиын сәтті еске алып, бүгінгі күннің батырларына алғысын жеткізді. Біз қызымыз екеміз жеке Нұржабаев Қайратқа және өрт сөндіруші қызметкерлеріне рахметімізді айтуға келдік. Алдыңғы жылы біздің подъезде өрт болды. Сол кезде әкесі мен жұмыста болатынбыз. Қызымыз өте қорқып жаңа звондады. Осындай біздің подъезде пожар болады деп. Сол кезде жаңа өрт сөндіруші қызметкерлері келіп қызымызды құтқарды. Сол үшін біз қызымыз екеміз жеке Нұржабаев Қайратқа өрт сөндіруші қызметкерлеріне алғысымызды айтуымызға келдік. Қайрат Нұржаубаев бұған дейінде ерлігімен көзге түскен. Мәселен, аязды ақпанның түнінде Әуезов ауданының 4-ші ықшам ауданында тұрғын үйдің 1-ші қабатындағы пәтердің отқа оранып жатқаны туралы хабар келіп түскен. Өрт сөндіру бөлімшелері оқиға орнына дер кезінде барып үлгерді. Ұжым діттеген жерге жете салысымен тұрғындарды эвакуациялауды бастаған. Өрт сөндірушілер металл торды Халматра арнайы авариялық құрылғымен кессе, Қайрат Нұржаубаев пәтерге терезе саңылауы арқылы кіріп, зардап шеккен адамды өрттен аман алып қалды. Осылайша 51 жастағы ер адам аман есен құтқарылып, жедел медициналық жәрдем бригадасына тапсырылған еді. Бұл Қайрат Нұржаубаев жасаған жалғыз ерлік емес. Ол бұған дейін талай жанның өміріне араша болды, өлімнен құтқарып қалды. Бұдан кейін де дабыл үнін ести сала көмекке ұмтылатыны анық. Вас понял, по первым данным горение ЧЖД. По месту прибытия дадим еще информацию дополнительную. Тілсіз жаумен күресетін әр өрт сөндірушіге ержүрек рух, кемел кісілік қажет екені сөзсіз. Бірақ кәсіби шеберлікті шыңдаудың да маңызы зор екенін ұмытпайық. Төтенше жағдайлар министрлігінің Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясы еліміздегі құтқарушыларды даярлайтын жалғыз жоғары оқу орны. Оқу орнының тарихы өткен ғасырдан бастау алады. 1973 жылы Қазақ КСР ішкі істер министрі өрт сөндіру бөлімінің әскерилендірілген өрт сөндіру қызметінің оқу отряды Алматы қаласынан Көкшетауға көшірілген еді. Араға 25 жыл уақыт салып, 1997 жылдың шілдесінен бастап, бұл мекеме дербес жоғарғы оқу орнына айналды. Ал 2021 жылдың мамырында президент жарлығымен академия мәртебесіне ие болды. Оқу орнына Қазақтың хас батыры Мәлік Ғабдуллиннің есімі берілген. Төтенше жағдайлар департаменті жыл сайын қаңтар айынан мамыр айына дейін Көкшетау қаласында орналасқан Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясына құжаттарды қабылдау жұмыстарын жүргізеді. Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясына түсу үшін жас ерекшелігі 16 жасқа толған болу керек және орта білімі бар азаматтар түсе алады. Азаматтық қорғау академиясына оқуға түсу үшін жаңағы ұлттық бірыңғай тесттің сертификаты қаралатын болады және дене шынықтырудан сынақтар қабылданатын болады. Ұлдарға 100 метр, 1 километр турникет тартыл, ал қыздарға да дәл солай 100 метр, 1 километр және де денені көтеру, яғни пресс. Біз 2023 жылдан бері ол академия қыздарды қабылдап оқытатын болды. Яғни академияда 3 түрлі мамандық бойынша оқып бітіруге болады.
Азаматтық қорғау басқармасында тек аталмыш оқу орнының түлектері ғана қызмет етпейді. Бірақ бұл кез келген адам өрт сөндіруші атана алады деген сөз емес. Ниет білдірушілерге қойылатын қатаң талап бар. Арнайы іріктеуден өтіп, өзгенің өмірі үшін қауіппен қатерге төтеп бере алатындай дайындығыңыз барын дәлелдесеңіз, тілсіз жаумен күресуші сарбаздар сабына сіз де қосыла аласыз. Азаматтық қорғау органдарына 18-35 жас аралығындағы бұрын соңды қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған кез келген Қазақстан Республиканың азаматтары кіре алады. Ол үшін сізде орта білім немесе арнайы орта білім болу қажет. Ол, яғни 11 сынып немесе колледж. Біздің азаматтық қорғау органдарына кіру бірнеше этаптан тұрады. Сіз кадр бөліміне келіп, әскерлік дәрігер комиссияға жолдамаңыз қажет. Егер де әскерлік дәрігер комиссиядан өтсеңіз, бізге ары қарай сіз физикалық дайындық сынақ тапсырасыз, содан кейін мандат комиссиядан өтіп, әрі қарай алғашқы дайындыққа жіберетін боласыз. 1989 жылы Алматы қаласы гарнизонында қайғылы оқиға болды. 20 мамырда пропан тұрмыстық сұйытылған газы бар 6 цистерналы газ тарату станциясының құрамындағы 3 теміржол вагоны тепловозбен соқтығысты. Нәтижесінде 500 метрлік радиустағы адамдар зардап шекті. Жеке құрамның арқасындағы шығындарға қарамастан, өрт сөндірушілер газ құйылған қалған цистерналарды қауіпсіз жерге шығару жұмыстарын атқарды. Осылайша олар қайталануы мүмкін жарылыстың алдын алды. Ең ауқымды өрттерге келетін болсақ, бұл 2021 жылғың тамыз айында Жамбыл облысында болған Қорғаныс министрлігінің қару-жарақ сақтау қоймасында болған ірі жарылыс және бұл өртке айналды. Бұл жерде біздің 10-ға жуық қызметкер қаза тапты, және 40-тан аса қызметкер жарақат алған болатын. Ал енді табиғи өрттер келетін болсақ, 2022 жылы бізде ауқымды өрт бұл Қостанай облысында болды. Яғни Қостанай облысында бұл жердегі өрттің аумағы 43 мың гектар жер шарпады. Сонымен қатар 2023 жылы маусым айында бұл Абай облысында өздеріңіз білетіндей 60 мың гектарға жуық жерді шарпыған орман өрті болған. Егер Қостанай облысындағы өртте бізде ешкім қаза таппаған болса, өкінішке орай Абай облысындағы өртте бізде 14 орман қызметкері қайтыс болды. Бізде өрттер екі түрлі сипатқа бөлінеді: табиғи және техногенді, яғни қысқаша айтатын болсақ, яғни авария, тұрғын үй секторында, не болмаса қаланың ішіндегі объектілерде болатын болса, бұл яғни техногенді болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, көктем айлары басталып күн суығаннан бастап бізде орман және дала алқаптарының жануы көптеген орын алады. Бұл яғни табиғи өрт деп жатады. Елімізде жыл сайын 1000-ға жуық орман және дала өрті, сондай-ақ халыққа, мүлікке және табиғатқа қауіп төндіретін 4000-дай табиғи жану оқиғалары тіркеледі екен. Осыған орай Төтенше жағдайлар министрлігі әлемнің неғұрлым дамыған елдерінде өрт қауіпсіздігін қамтамасыз етудің халықаралық тәжірибесін зерделеді. Әлемдік өрт статистикасы талданды. Ғылыми зерттеулер көрсеткендей, азаматтарға тұрмыста өрт қауіпсіздігі талаптарын жеткізудің ең қолжетімді тәсілі – кең ауқымды түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Осыған орай, Төтенше жағдайлар министрлігі өңірлерде түрлі акциялар ұйымдастырып келеді. Десе де мұндай шаралар техногенді өрттердің, яғни адамдардың салғырттығынан болатын апаттарды толықтай жоюға қауқарсыз. 2024 жылдың басынан бастап, қазіргі уақытқа дейін Алматы қаласы бойынша 240 өрт тіркеліп отыр. Негізі бұл жаңағы 240 өрттің 5-і ірі және резонансты болып табылады. Өрт сөндіру кезінде өрт сөндірушілермен 130-дан аса адам қауіпсіз жерге көшіріліп, 30-ға жуық адам құтқарылды. Алматы қаласының өрт қауіпсіздігін 21 өрт сөндіру бөлімі қамтамасыз етеді. Бұнда 1400-ге жуық адам қызмет атқарады. Қазіргі уақытта 190-ға жуық әртүрлі мақсаттағы өрт сөндіру техникасы жабдықталған. Негізгі пайыз күйінде есептейтін болсақ, Алматы қаласының жарақтандыру пайыздығы негізі 95% құрап отыр. Техниканың көбі халықаралық стандарттарға сәйкес. Өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың жұмысы қауіп пен қатерге толы. Әр шақыртудан соң оларды үйде тағатсыздана күтетін қамбат жандар бар. Өрт сөндіруші құтқаратын адамның қауіпсіздігін ғана емес, оның амандығын тілеп отыратын отбасында ойлауы тиіс. Қайрат, отбасына көңіл аудару уақыт жетеді ме? Уақыт жағынан әрине қазір жұмысқа бірінші очередь басып барамыз. Алғашқы өсіп келе жатқан екі қызым бар.
сол ертең өскен кезінде менің әкем осындай батыр болған, мектебінде де басқа жерде де жүрсе де есіне алып жүріп бәрін қуана мақтана айтатын болса, ол өте күшті деп ойлаймын өз басым. Күндіз мысалы жұмысқа сағат нешеде барасыңдар? Жұмыс уақыты разводча жиналыс сағат 8-де басталады бізде. 24 сағат бойы сол жерде боевой дежурствода боламыз. Әр жерде выезд болған кезінде соған дайын отырамыз. Сменнен шаршап шығасың әрине. 3 күн деп демалып деп көбісі айтып жатады, көп демалады екен ғой деп. Бірақ негізі бірінші күні ол психологиялық ұйқыңды қандырасың, өйткені сен суткада шыққаннан кейін шаршайсың да. Сосын екінші күні өзің жұмыстарыңа арнайсың. Әйелімнің уақыты бос болса, сол уақытпен бірге әйеліммен өткіземіз. Бала шағаларымызды аламыз, осындай парктерге, көңіл көтеретін жерлерге. Ертеңгі күні өсіп келе жатқан балаларымыздың есінде бірнеңке қалатынды. Әкем мен шешем мен осындай қыдырдым, осындай уақыт өткіздім дейтіндей болатынды. Қайрат Нұржаубаев 2017 жылы жары Гауһармен танысып, сол жылы шаңырақ көтерген екен. Екеуі де жауапкершілікті, шыдамдылықты, өз ісіне деген сүйіспеншілікті қажет ететін салаларды таңдаған. Гауһар жұбайының жұмысына түсіністікпен қарап, қолдау көрсетуге тырысады. Осы уақытқа дейін енді үлкен мөлшерде жарақаттар болған жоқ, әрине Құдай қуанышқа орай. Бірақ та ұсақ жарақаттар болған, яғни басының соғып алуы сияқты, қолының кішкентай мөлшерде күйігі, сондай көлемдерде ғана. Алға шүкір, әзірше үлкен болған жоқ, яғни болмай да қойсын. Өйткені бұл кісінің денсаулығы елді құтқаруға керек. Қазір әрине ол кісі жас, 30-тан енді ғана асты. Бірақ айтамын, қазір сіздің жұмысыңыз ауыр болғанмен денсаулығыңыз жарайды. Бірақ дегенмен де осы үнемі үлкен көлемде ерде түсе беретін болса, нагрузка дейін болса, салмақ түсе беретін болса, денсаулыңызға кедергі болуы мүмкін. Сондықтан да басқа мамандыққа ауыс деген сияқты мәселелер болды. Бірақ енді ол кісінің өзінің жүрек қалауы, өзінің таңдауы осы мамандықты таңдады. Гауһар Алматы облысы Есік қаласындағы ауруханалардың бірінде терапевт-эндокринолог. Жұмысымен қатар келіндік қызметінде абыройлы атқарып жүрген екі баланың анасы. Папам құтқарады, өт сүндіреді. Бабалар сүндіреді. Мен папам кеткенде жұмысқа ойындаймын. Папам жұмыстан аман келсінші, аумен. Таңертең күйімді жұмысқа шығарып салған кезде өте қобалжуда боламын. Кей кезде болады, телефоны сөндірулі болатын кездер болады. Сол кезде бөтен номерлер маған хабарласатын болса, болмаса WhatsApp-қа жазатын болса, менде үрей болады. Әлде жаман хабар келді ме? Жұмыстан келмей қала ма, үйіне қайтадан оралмай қалады ма деген сияқты. Тілсіз жау айтып келмейді, бірақ салғырттық салдарынан туындауы мүмкін алапат өрттің алдын алуға болатынын ұмытпайық. Бір жанның салғырттығы бірнеше адамның өмірін шалмайтынын ешқашан естен шығармау керек. Әріптестеріңіздің арасында қаза болғандар бар ма? Иә, өкінішке орай ондай моменттер болды. Ал бізде тек бытовойдан бөлек, үйден бөлек, квартирадан бөлек тағы орман өрттерін өшіреміз. Алдыңғы жылы орман өрті болып, түнгі уақытта шыққан кезінде бір жігіт болатын. Орман өртінде келе жатып, жаңағы айтуымыз, үлкен ағаш таудың жарының басына домалап келіп, оны түнгі уақытта ешкім көрмеген болса, гүрілдеп келіп, жаңағы жігіт сүйреп алып кетті. Жартастан төмен қарады. Қасында әріптесі ешкім болған жоқ? Қасында әріптесі болған, ол бірақ 2-3 метр алдында кеткенде оған кәдімгі өмір алды сақтап қалды ғой. Артында келе жатқан жігітті алып кетті. Ол жанған жаңағы от айналып келіп жұлып алып кетіп отыр ғой. Оның ең қызығы жаңағы біз көбінесе выездға барамыз ғой, өзіміздің құрдастар болады, жас жігіттер болады. Базарға баратқан кезінде біз шыққанда ой болмайды бізде. Ойбай қайтып келмейміз ғой, үйтеміз. Күліп ойнап кетеміз, бірақ қайтып келмейтін ешкім келмейміз. Танымал америкалық актер Стив Бушемин бұрын өрт сөндіруші болып істеген. Өзің мемуарында осылай жазған. Бұрынғы қызметім мені қиындықтарды еңсеруге үйретті. Кейде ойлаймын, сол от жанымның бөлшегіне айналып, маған шығармашылық қуатты берді. Сондықтан
Голливудтың жұлдызы боламын десеңіз, мүмкін өрт сөндіруші боп істеп көрерсіз.